Аруым сен неге мұңайдың, қабағыңнан айналайын. Мөлдір моншақ үзіліп түскен, жанарыңнан айналайын. Сенімсіздеу серпіп көтерген, шаштарыңнан айналайын. Қастарыңнан айналайын, айналайын. Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял виду, нагонял виду. И сказал ты мне, и сказал ты мне, больше не приду, больше не приду. Видно, не судьба, видно, не судьба. Видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной. Посмеялся ты, посмеялся ты. Жамур бұл жаратқанның рахматы дейді. Жамурды айтылған әрбір тілектер орындалады. Бекен айтыл қаласа керек, бүгін дағы ұшы жамурлы жаздың алғашқы күндерінде, бүгін мені майектешім дағы интернет тармағында көпшіліктің семеншілігіне олып, ал әлемес ұшылыр менің көпшілігі зор қалған шақтарыз десек тауылыта. Бүгін бізде қонақты интернет жылғызы Нұрилі. Салмас ба? Негізі ұшындай мезгілді жақсы көрім. Үшін жамғыр жағып, біраз бұлт болып. Азыр мен жақсы көрген погода болды тәжікте бұл. Демек жамғырда алағы селде басқаны жақсы көрсеңіз керек. Ала. Бірақ үші өн жақпайды да. Жылы болса, бірақ жамғыр жағып тұрса соны. Негізі жамғыр жайлы, қар жайлы ең башқасы бізден сылықты болса қолды. Өзіңіз жөнінде келіңіз танышалы. Өзім аты жөнім Дүшебек қызы Нұрила. Ош областының, Өзгөн районының Мұрзаке айылында төрілген. Оштың өзінде чоңойып, ошол жақтан оқып, 9-шы класқа чейін оқып, анан 2015 жылы Бішкекке көшіп келгенбіз. Демек, үй біліңіздер мен азырттықта Бор-бор қаласы Бішкек шарымын дүшесіздер. Бішкектейсіз. Қанша бір туғаныз? Екі бір туғанмын, бір сіңлім бар. Бір атам бар, бір атам бар туған. Мен Мұрзакеде төрілген, бірақ шарда чоңойгом, ошонун өзүндөчү. Анан кийин 2015 бул жака Бишкек шаарына келдим. Билбейм, өзгөрүү деле белгилүү эмес. Азыркы тапта сизди ошо интернет айнагынан көп көрүп атабыз, сонун ырлардырып атасыз. Бул идея негизи бул качан башталды? Негизи 7-чи класста үйрөнгөм гитараны. Ошонун берилерден. Анан бирок карантинде ошо үйдө бош отурганда эмне кылышты билбей, телефону коюп бырдап киргизип ошентип башталган. Алгачкырыңыз кайсылар болду? Алгачкы элге көп жеткен ушу энекем менен байлыгым дегендерим. Ошону көп киши репост кылып, көп кишиге жагып, ошол аркылуу биринчи немеге чакырган КТРКга интервьюга. Ошолор болду го деми элге көрүнгөн. Кандай болду баягы элдин алдына чыгып маек куруу? Мындай коркосуң го биринчи? Коркуп толкундап сүрдө мындай сүйлөй албай биринчи немем ошондой болгон. Кечирчү, күнөөлүү болсун. Самат Уланбеков то есть ошол кишинин аткаруусунда. Кечирчи, күнөөлүү болсун. Азапқа салып қойсын. Үшінші күнөлі болсын. Түбі жоқ түшіктерге жаным сені салып қойсын. Күнөлі болсын дәлі келін бі. Жесенсіз ұйлап жүрі берейін бі. Кечіргіз жүрек сенде. Дарты көп жүрек менде, қалп еле күлі берейін бі. Алыстан сүйе берейін бі. Ал олып күйе берейін бі. Емнеге мұнша қинадым. Сен деген сезімдерін тепселген неге тойбадым. Кеңсің бей қойдың ардағым.
Бұл үрменен адашпаса мен дағай ору атам деп қойсында олып. Негізілі үшін шығармаларды таңдауды көрінесе, қайсы темаға көріп көңіл бұрас? Қайсыл тема сізгімді жақынырақ? Білбем, темасына көп тілі қары бірбем. Бірақ сөздерінің мәнерім. Сөзімінен оғын бір-біріне айқалашып тұрғанырлар жағат көйінші. Негізі үшіндай жайырларды көпірдем. Данқадың қайырларды оғам негізі оғып. Билеп үйді жүргенде, бірақ ұрдағанға келгенде үшін жай елдің ішінде бірнерсен қозғоған жағат. Жашы. Үшіл гитараны үйренген бардығы әлі біздің тоғандары өзілікті олып, біздің көйінші музыка жатында ағалар өзі жекелеріз. Талай Бектұрғановтың ұрыларын көрі үйреніп, ұшылмен баштыршанда, сіз да ұшылардың ұрын көрі өкірдесаңыз керек? Талай Бектұрғановтың ұрын. Ауа, бірінші үйренгенді өрдәшім, азы негедір ұнтып қалмаушы еді. Бөлінчен, окей, азыр баштағатасыз кече күні мәйі құрал деген айтып қалыңыз, сөйлеменен студияда болып қалдың дейінші. Бір күндік күніңізді сұрайыншы, қандай ол өтудат азыр? Азыр қытапта әртеменен жұмышқа келен, сәт 11-де жұмышым башталарды, 11-ден сәт 9-жарым Шақыр күндер интернетке жақшы жетіпе қалатым, жұмышта болып, жұмыштан кеш шығып. Негізі ертеменен сәт жетілерде тұрам, түрік таярдан пантипентіп, 11-де жұмышқа келем, 9-жарымдарда шығам. Ашыл өлі? Анан уақыт болғанда студияға барып, студиядан әр жаздырып, жұмышта бош болып қалғанда кавер тарта қойып, шығымдай қалатым. Нені жұмыш қалас? Жұмышым сүрле ойынжай қалсын. Айтырыңыз үшін, ең машқысы бағы адал өмгекті. Адал өмгекмен адал ақ жаталауыз. Не жұмыш қыласыз өзір қыдар? Аянтта немеді іштейм, фасфудта. Фасфудта? Кассир бол. Кассир бол өштейді. Қандай қызықты оқиялар болады, мысал үшін әзір? Көлінші біздің көлінші мұрзаларға пейше кетелші, біраз қопол ұрақ келеді қо? Шындай шырлар болады Бәрі таң қалғанындар болып, таңын келіп, ұрда пербес бідекті, жұмышта тұрасын, бәке мен жұмыштамын десең, мәл бол өріттетті. Түрі қойсада қандырда қолды. Кешелі жақында бір үш баға келді, келіп, жоңыз сіз мол қызмесіз бі дейді. Өзің сұрадың көрсет. Ола десе, мен давай шағарым алып берді, екіншісін айтады, да көрсе екі спор олашып кетті. Сонда өсірлер болды. Негізі жақында әлі кердім жұмышқа. Жашы. Ең башқысы адалай мекменен адал ақчата өділе барды ұрысқа. Шын берсе осы жақшылам оқы. Анда дәбір өрт сұран алы, сізді ғайтып қот қол, ақын келсе үрі қот, төкімі келсе төктір, әлем үрші келсе ұрдатты. Султан Садыралиев байкез жұрдаған бір өзің дейін түрінді. Сесан чалқыған мен Не болсаң бір өзіңі, тең болсаң.
Ларды, бойынша кимдердин ырларын аласыз, кимдердин ырларын ырдаган жагат? Акыркы учурда Эрлан Андашевдин ырларын көрүп атам. Бардыгыбыз эле ошол ырлар менен ооруп калды окшойт азыр. Негизи бирок эски ырлар ырга деле карабайм, чынын айтсам эскиби жаңыбы просто сөздөрү, музыкасы бири бирине дал келип айкалыштырса болду. Музыкага окуу жайга тапшырайын деген ой болду. Окуу жайга билбейм, бирок курска тапшырып вокалдан сабак алайын деген ойлорум бар. Вокал менен гитараны айкалыштырып, э? Жакшы. Анда Нуруле айтсаңыз, азыркы тапта кавер көбүрөөк ырдап атасыз. Куржунда канча ыр бар? Канча ыр болуп калды? Кавер ырым студиядан жаздырган азыр эки эле. Кечирчи күнөөлүү болсом, анан бүгүн чыкты немеге? Жаңы эстедим деген чыгарма. Кимди эстедиңиз? Эстеген жокмун, просто азыр погода ошондой болуп атат го. Кечээ жолдо кетип баратсам немеден чыгып калыптыр? Ютубка кирсем лентадан чыгып калыптыр да, анан эски ыр болчу, кичинекейимде ошол ырды көп ырдачумун анан. Эмне жаңылабасам эмне болот деп билип көрүп уксам сөздөрү сонун кайра эстеп ошолорду. Анда ошол жака саякатка чыкпайлы, э? Мейли. Эстебей эле келип. Дал ушул чыгарманы бүгүн эле жаздырдыңыз, э? Жакшы. Мен жаздырып, жаңы YouTube каналга салдым. Азыр YouTube каналга салып атасыз, интернетте жакшы кетип атат, анан
Ыршылардан чыгып атабы, кел көз шоу, бирген дуэттер дайлы деген ыршылар болуп атабы? Ыршылардан жок. Мисалы, таанымал ыршылардан болуп элек. Начинающий же мага окшоп кавер жаздырып аткан кишилер көп айтат. Кавер мындай дуэттер дайлы деп. Бирок Маралым деген дуэтим бар өзүмдүн. Анан кийинки дуэтти кийинчерээк кылам болуп. Демек бир аз убакыттан кийин. Азыркы таңда ар бирибиздин оюбуз маанилүү эмеспи? Анан жаштардын көпчүлүгү интернет тармагында аябай тикток тартып, же болбосо дагы бир блогер болуп аябай ушинтип кетип атышат да. Аларга көз карашыңыз кандай? Же ар ким өзүнүн каалаган нерсесин жасай берсе болобу? Көз карашым түз эле. Мисалы адамдар бар да өзүнүн кызыккан нерсесине окуй албай башка нерсеге окуп калгандар бар мисалы. Кыялын орундата албай алган адамдарчы, ошолор мисалы бир видеосу хайп болуп кетип, ошол менен элге таанылып, ошол менен жаңы продюсерлерди может эметкен таап алган адамдар бар. Тиктокто кандайсыз? Сиз дагы аябай билесеңиз керек ал жагы. Тиктокто аккаунтум жок. Негизи көчүрүп көргөм, көчүрүп көрүп тартайын деп анан эч эле ожуштура албайм. Неме керек экен? Артистизм керек экен да ал жаккачы, анан мен бир аз неметем да. Камерадан тартынам. Камерадан тартын деп калыңыз, а үйдөн ким тартат жанан тартаткандарын өзүңүз эле ойлоп. Өзүм эле комнатага. Канча дубль менен тартасыз? Ар кандай окуат. Кечээ Мадина менен интервью кылганда айтты эле да, көбүрөөк кылып туруп анан ошонун арасынан тандап алып бирөөнү киргизем депчи. Ооба, андай моменттер да болот. Тартып атып сонун чыгып баратканда сөзүн унутуп калган жер. Жүз жолу тарткан моменттер болот. Кээде болот ушундай эме болуп каласың, бир эле коюп тартып коюп ошону киргизип саласың. А үйдөгүлөр кандай колдоп жатышабы азыр ушул чыгармачылыкта? Ооба, үйдөгүлөр колдойт. Апам ар бир видеонун астына комментарийди окуйт, ар ютубка кирип ар бир комментарийди окуп чыгат. Бирөө жаман сөз жазып койсо жүрөгү ооруйт, ошентип карап турат. Эме кеңиш эмес апаңыз. Ооба. Анан өзүңүз эгерде мүмкүнчүлүк болсо ким менен театрдасам деп кыялдыңыз? Кайсыл ырчы менен иштешсем деп? Кыргыздардан Урмат Үсеновдун ырлары жагат. Азыр жакшы чыкпай калдыбы билбейм, байкабай калдым, бирок каякта жүрөсүз? Каякта жүрөсүз деп коем. Тамаша ошонун ырларын мындай жүрөккө жагымдуу го. Ырлар ошону чыгармачылыгымды алайын, эгер дуэт десе Неле эжекебиз уруксат берсе. Мынакей негизи эле адамдын жашоодо бир максаты болот да. Жашооңуздагы негизги максатыңыз эмне? Жашоодо негизги максатым азыр ушул чыгармачылык жакты өнүктүрөйүн деген максатым бар азыр. Үйдө эки кызбыз, эркек жок бизде. Анан чыгармачылыгымды өнүктүрүп, ошонун арты менен ата энемди меккеге алып барып, эркек кыла турган жумушту мен азыр мойнума алгам да. Ошол азыр максатым чыгармачылык. Издедим жаш чагымды, биле албай айтканымды, азабым далай тарты, бак басты чачта. Жараткан аянгылган пайгамбар.
Көріп жатқан енекелері зардайым бар болсын дейлі. Анан келіңізші, әзіргі тапта интернет тайы өнігі ататан арасында жарнамаға іштегендер айбай көп. Жарнамадағы сізге түшіп тұрса керек? Жарнама ауа реклама қылып бересін деп жазып қалшады. Көмінчілі таныштардықын қи албай көп қолым. Көп реклама қылып ағанға еділі әркет қолым. Таныштар чығарып қойчым не олма олы деп неметкенін ұялып чығарып қолым. Демек, шоу, көрінші өзіңіз көп пайдасы жоғыр бағы таныштардық мені шығарып болса? Негізі реклама албаған қаракет қолам, себебі мен, мысалы, маға қатылған адамдар реклама көрейін деп қатылып етті. Мен шығармашылымды көрсіз келеді, ұрыларымды құсы келеді. Таныштардық мені шығарам, сторис-ке көрінші. Жақшы. Нұрайла, мінекей, уақытыңды бөліп, келіпіріңе чоң рахмат. Жалпы Соло ТВ каналының аталушыларына істен соның бір қалу тілек. Қанының артында жағымды бір үр болсын, ә? Қайра? О, қайра. Аяғы нұрменен жиынтықтайыз. Қалу тілек. Қалу тілек. Келім, ал үргілі дөйсің. Ой, мен дөлі бата бекірі. Ең бірінші ден соғыз. Шын болсын бар өзін. Жамғырда жол кейін жүрі өстерді қой. Жамғырлы погода олып тәтін егедір ақыр күндері. Жол кейін. Бен соғықты қарап жүр өлі. Азыр апам дұра сұрқол қолам ұлтшы. Апа айығы кеттіңіз деп айтып қойынша. Эфирден пайдаланып. Ең башқысы атанелері өз аман болсын. Бен соғықта болу. Жағақпат келес. Алтын башың сізді өтіп, начар болсын.